Сәлем достар, бүгін сіздермен осындай керемет болып шығатын мясной пирог әзірлейтін боламыз. Пирогымыз осындай керемет болып, дәмді болып шығады. Жасап көруге кеңес беремін. Видеоны толық көріп, егер видео ұнаған болса, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал енді бізге керекті заттарымызды дайындап аламыз. Сары майымызды осындай темір ыдысқа салып, оттың астына ертіп аламыз. Сары майымыз ерігенше жұмыртқамызды салып, қаймағымызды салып, тұз салып, жақсылап араластырамыз. Қопсытқышымызды ұнға саламыз. Жаңағы еріген сары майымызды құйып, ұнымызды аз-аздан салып, нан илейміз. Дайын болған күлшемізді морозильникке 10-15 минутқа қоя тұрамыз. Ал енді салмасын жасайтын боламыз. Салмасына өз қалауларыңызша салсаңыздар болады. Менің салмамда шұжық және сақтап тұралған пияз. Барлығын жақсылап араластырып қуырып аламыз. Және қырыққабатымызды саламыз турап. Барлығын осылай жақсылап қуырып алып, тұз дәмдеуіштерін саламыз. Осымен біздің салмамыз дайын. Ендігі кезекте морозильникте тұрған нанымызды шығарып аламыз. Нанымызды 2 бөлікке бөлеміз. Бірдей қылдырып, екеуін жайып аламыз. 2 нанымызды бірдей жайып алдық. Енді осындай пергамент төсесеңіздер болады. Менде арнайы пісіретін болғандықтан осыны қолдандым. Салмамызды салып, екі шетін осылай біріктіріп, әдемілеп өріп шығамыз. Өріп шыққаннан кейін ортасынан осындай тесік жасап қойыңыздар, әйтпесе нандарыңыз көтеріліп кетуі мүмкін. Жұмыртқаның сарысын алып, бетіне жағып шығамыз. Жұмыртқамызды жағып, бетіне күнжіт себеміз. Қызып тұрған пеште 180 градуста пісіріп аламыз. Осымен пирогымыз дайын. Жасап көріңіздер. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.